Жаңаөзендегі 1989 жылғы маусым оқиғасы тарих бетіне елдік пен ерліктің, батырлық пен батылдықтың, қайсарлық пен қажырлықтың, ар мен намыстың, сүйіспеншілік пен махаббаттың жарқын көрініс болып жазылып қалған айқын. Батырда жау жүрек бабаларымыздың қаны бойларында тасқындаған жастарымыз көз алдарында болып жатқан әділетсіздіктерге шыдамады. Сол бабалары қасып қаны қалғанша күресіп, білектің күші найзаның ұшымен қорғаған, қастерліде киелі мекенде өзгелердің өңмендеуіне төзбеді. Қара ниетті қорқауларға қаймықпастан қарсы шықты. Қызыл империяның күйреуге айналған, қара шаңырағын қорғап тұрған қарулы күшпен қақтығысты. Қанында, жанында аямаған жастар жазықсыз жапа шекті. Әйтсе де ақтың бір жаға шық дегендей ел рухы, намысын жалаған жастарымыздың ерлік істері уақыт өткен сайын жаңғырып, жаңарып, айқындалып, аңызға айнала түсетіні заңды құбылыс. Міне, арадан 15 жыл уақыт өтті. Бұл аз да, көп те уақыт емес. 15 жыл емес, талай ғасырлар өтсе де халқымыздың жан жарасы жадымыздан кетпейді. Сөзіміз дәлелді болу үшін сол кезгі қахрамандардың өзімен және ет жақындарымен болған әңгімелерге құлақ түрелік. Маусым оқиғасының батырларының бірі Оңдасын Отаралиев. Оңдасын сол кезде небәрі 21 жас еді. Қызылсайдағы орта мектепті бітірді. Әскер қатарында болып, отан алдындағы міндетті борышын өтеді. Жанарыс тігін фабрикасында механик болып жұмыс бастаған кезі еді. Міне Оңдасынның бар ғұмыры осақ. Бірақ соңында өшпес із қалдырды. Оңдасын деген 6 баланың үлкен еді. Армияға барып келіп, ауылда енді ғана жұмыс істеп, ең үлкен болғасын, қалғандары жас болды ол кезде ол балалардың. Осы қызықтаймызда отқанда осындай оқиғаға ұшырады ғой. Ол енді тек қана Оңдасын емес, ол жерде өткен халық түрлікті. Ол қалай болғанда да оларда сол біздің айтқанымызға көне ме? Ондай кезде сол өздерінің адамшылығы шығар, я өздерінің дұрыс ниеттері шығар, біздер соған бара ғой. Соларға кір су араласып кетті деп айтқанымыз жоқ. Не де болса сол көппен бірге болыпты ғой, сол көптің ішінде болған ертесіне естідік, сондай жағдай болды деп. Жаңа ғана 15 жыл болып жатыр. Ұмыт болған нәрселердің бәрі еске алынып жатыр. Әлі 30 жыл болар, жарты ғасыр болар, бір ғасыр толар. Бұлардың аты ұмытылмайды. Ал өзіңіздің мына іздегі 5 балаңыз, олардан көріп отырған немерелеріңіз сол Оңдасын туралы қандай ойда? Оңдасын туралы балдар жақсы ойда, бала ғой. Олар анасындай көп қинала қоймайды. Ойын баласы, жұмыстағысы жұмыста жүреді, оқудағысы оқуда жүреді. Қазір шүкір ғой әйтеуір. Жақсы болып келатыр күннен күнге. Ермегі бар, теледидары бар. Қала берді жаңа спорт залдары бар, ойнайтын. Балдар деген соны кәдімгідей арқа тұтады. Жақында осы біздің Байдаржөңгіл деген атамызға ас беріп келдік. Сонда балдар деген осы Байдаржөңгіл ағамызға тартқан ғой, Оңдасын деген сөздерді мен баланың аузынан естім. Мақтаныш қылып бір-біріне әңгіме қылып отыр. Мен сөзді естігенде Құдай тәуба дедім, өзіме шүкір еттім. Қаншама жастар ұлттық сана сезімнің, ұлттық ар намыстың құрбаны болса, қаншасы осыны патриоттық сезімнің арқасында жазықсыз жапа шекті. Міне, солардың бірі Қайырбек Көшмұхамбетов. Өздері сол күннен деп шығарды, организаторсындар бастадыңдар деп. Сол 5 бала болса ұсталдық қой. Мен сол 17-сінде басталды, соң 22-сі минут таңертең мен жұмыстан келіп үйде отырған кезімде үйден келіп алып кетті. Қай мекемеде жұмыс істейтін еді? Мен ол кезде бұрынғы МГТУ, қазір
газ өндіру тасымалдау басқармасы ғой қазір енді ауысты ғой. Сонда оператор болып істедім. Үкіметтің қояр кінәсі қандай болды? Олардың біздерге қояр кінәсі сол мына ішкі істер бөлімінен сол бастаған сендерсіңдер, халықты көтерген сендер болмасаңдар нетпейді, сол сендер бәрін бастаған деп, сол таныстан бастадыңдар, анау-мынау деді. Бұл кезде де дейтін қазіргідей онда жұмыс жоқ, шеттен келгендер үйлі де болып жатырды, машинада болып жатырды, жұмысқа да кіріп жатырды. Мына жергілікті мына армиядан келген балдар бос жүрді. Неше жыл отырып шықтыңыз? Мен сол 1989 жыл 22 июньде алып кетті. Содан 91 августында босап шықтым. Сол маған таққан кінәлар екі не болды. Бірінші 65-ші статья, бірінші частьмен. Сол ұйымдастырушы дегенге нетті сол. Ұйымдастырушы организаторсың деп. Сосын екіншісі сол 18 маусым күні сол мына әкімшіліктің артында сол екі қаптал берген. Соның куәлердің сосын мына ішкі істер бөлімінің жалған фото беріп көрсетудің арқасында біздің сол бір кавказдық жігітті сол өлімін сол маған жүктеді. Бастап өлтірген сен деп, сол негізі келген куәлерді сол аңдардың соттың кезінде айтты, сол куәлердің бізге фотосын көрсетті, осыны көрсетсін деп айтты. Сосын егер үйді қайтпасаңдар өздерінде қалмаймыз деп айтты деді. Жалпы сол кавказдықты өлтіруге қатыстыңыз ба? Ол кезде кавказды өлтіруге қатысқан жоқ, бірақ сол күні болдық. Маусымдықтардың көтерілісін әр адам әртүрлі бағаға ие қылып жүр. Менің ойымша жалпы баспасөздерде жаңағы зерттеушілердің әңгімесі бойынша бұл үлкен көтеріліс болып есептеледі. Бұл көтерілістің бір шеті мынау Қарақалпақ, Түркменстан, мына жағы Ақтөбе, Орал, Атырауды қамтыды. Сондықтан бұл бір ғана топтың мынау әкімшілікке, болмаса бір билікке наразылығы болып есептелмейді. Кейбір газеттер жазғандай кезінде бұл үлкен құлашын кең жайған желтоқсаннан кем емес, былай қарағанда ауқымы одан да кеңдеу үлкен көтеріліс болды. Енді қысқасын айтатын болсақ, 3 азамат шейіт болды. Ол 3 азаматтың неге шыққаны? Екеуі КАМАЗ үлкен қаржылы ақшалы машина айдайды екен. Ал біреуі жаңағы Қызылсайдағы Кербес ұстаздың баласы, ол жаңадан армиядан келіп, мынау механик болып, тігін фабрикасына орналасқан екен. Былай қарағанда олар жеке қарабасының үшін күйіп барған белгі олар. Себебі анау үлкен ақшалып жүрген жігіттер, олар үйде отырмақ, қош, менің өзімде қаржылымын ғой, бір жолға түсті ғой, менің жағдайым тұрмысым деп отыра беруге болар еді. Бірақ ол отырмады. Бұлар не итермеледі? Бұларды итермелеген менің ойымша намыс, ар, намыс. Қазақ деген ұлттық, осы біздің ұлтымыздың да көзін ашатын көзіне уақыты бар ма? Мысалы, неге біз сонша уақыт осы бүгежектеп, әуелі қазір орыстың боданы болдық. Сол ал қазір мінекей халқымыз осы таулықтар шынды айтқан уақытта ол өзінің жолыменен, өзінің жергілікті жерде халықты сыйлап, үлкен еңбекқорлық көрсетіп, сол жердің байлығын тасытып жатса, оларда кімнің әңгімесі бар? Иә, ол басқаша болды. Сол уақыттағы 17-19 маусымдағы биліктің сол уақыттағы қалалық партия комитетінің шығарған бетшесі бар менде. Сол бетшеде 25.127 халық тұрады екен Жаңаөзенде. Соның 53% қазақ екен. Былай қарағанда 47% басқа ұлт болып тұр. Өзге сонда қақ жартысы басқа ұлт деген сөз. Ол басқа ұлт тек қана еңбекпенен маңдай терін сыпырып тауып жатқан жоқ. Бүкіл Жаңаөзендегі өзіміздің көзіміз көрді. Біз ұрпақпыз ол уақытта, иә, шынын айту керек, қайда жаңа машина, қайда жаңа техника, қайда жақсы орындар, қайда сауданың сүбелі жерлері, жылы жұмсақ жерлердің барлығын басқа ұлт иемденген қазақ бос жүрді. Ол уақытта жұмыссыздық деген қазір әлі нарықтың заманы, енді жұмыссыздық қай уақытта уақытша төзуге де болатын шығар. Ал ол уақытта жұмыссыз 2 ай жүрсең, әлгі сен жауаптысың, ішкі істер бөліміне барасың. Ал ол уақытта осыған қарамастан 10 класс бітірген қыздарымыз, армиядан келген ұлдарымыз көшеде сеңдей соғысып жүрді. Жұмыс жоқ. Бұл
экономикалық тұрмыстық жағы. Ал енді рухани жағы мынау билеп төстеп келімсектер. Елді елге есептемей. Біздің қыздарымызды келмеш етуге дейін барған кездері бар. Ұлдарымыздың өзін жаңағы соғып, былай қарағақта бірігіп тұрып, сондай зорлық көрсеткен жерлері бар. Елді елге есептемей, елдің дәстүр салтын аяққа басқан кездері өте көп болды. Міне осының барлығына төзбеген жастар әрине бір күні тарс жарылды. Беке, мынау 1989 жылғы маусым оқиғасында сіздің де азды көпті еңбегіңіз бар көрінеді. Осы жұрт айтып жатыр. Осылар жөнінде біз сіздің өзіңіздің аузыңыздан естісек деп едік. Мына 1989 жылғы оқиға, былай айтқанда, бұл оқиға бүткіл қазақ халқын емес, бүткіл шетелдіктер білді біздің Жаңаөзендік Жаңаөзен қаласын. Бұрын картада жоқ, ешкім білмейтін кішкентай қала бүткіл әлемге белгілі болды. 89 жылғы оқиғаны біз мына жоғарыда отырған басшылар мына өзіміздің жергілікті жастарымызды былай айтқанда, қарапайым тілмен айтқанда аяқ астына басқандай болды. Неге десең, мен өзім простой пример келтіріп берем. Менің балам Туыл Жомарт. Сол кезде алдында 80-ші жыл армияға барып келгенде біздің Тампонаждан армияға кеткен. Сол Тампонаждан армияға кеткенде Тампонажға қайтып келгенде бұл жұмысқа алмаймын дейді. Енді ол кезде бір не бар ғой, жаңағы заң бар ғой. Сосын мен бастығына бардым. Ол кезде бастық Шегереев дейтін кісі, Жеңіс дейтін азамат болған. Соған барып айтқанда айттым мен, осылай қалай деп сөйледім, сіздер заң білмейсіңдер ме? Қай жерден армияға кетті, сол жерге армиядан қайтып келу керек мекемесіне дегенде. Ол жоқ, істейтін болса қалам қасқа барып істесін, істемесе мен бұл жерден орын бермеймін. Сосын амалсыздан военкоматқа жолдық, военкомат шақырып алып айтты. Короче деп сөйтеді, никаких разговоров, давай жұмысқа аласың, алмасаң орнынан босайсың деп. Тойтардың сен есірлердің ермегін, татсаңдағы бұл өмірдің кермегін, есімдерің естелікке айналар, ел намысын қорғап жүрген ерлерім. Жасын жырмен құлашты кең сермедім, мен де өзгеге ұлт намысын бермедім. Я бекеттеп ұрандатып қысылсаң, елдің арын қорғадың сен ерлерім. Көрерменнен жоқ жасырар сырларым, аман болса Маңғыстауда қырларым, қырандар мен сұңқарларға арналар, менің жазған жалындаған жырларым.